Açay. Әнші, актриса, Қазақстан Республикасы, жоғарыға шығыңыз. Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері, мүлдем шаршамайтын жан, демалмайтын жан. Таңертең эфирге келеді, түнмен ән жазады. Одан кейін дайындық бар. Жетет, қалай үлгіресіз осының бәріне? Енді білмеймін, Құдай қуат берсін дейміз. Меніңше мына ми деген нәрсе өзі фокусқа жұмыс жасайды ғой. Не нәрсеге өзің миыңда фокус ұстайсың, ниет қой, яғни сол нәрсені өзі Құдай беретін сияқты ғой. Жоспарлы түрде өзіңнің сүйікті ісіңмен айналысқанға не жетсін? Жүрегіңде өзіңнің ісіңе деген, мамандығыңа деген бір махаббат бар кезде, меніңше сол алып жүретін сияқты, күшті де энергияны сол үлкен махаббат береді. Міне, қымбатты көрермен, таңғы мотивация сіздерге, Айгүл ханымдан. Енді қош келдіңіз дегім келеді тағы да студиямызға. Бұйыртса, 24 қазан күні АИ театрында жаңа маусым Турандот спектаклімен басталады. Бұйыртса, Карла Готцидің пьесасының негізінде осы спектакль туралы айтып өтсеңіз. Жаңа маусым туралы жалпы. Иә, жаңа маусым шынымен көзді ашып жұмғанша 11 жыл уақыт өтті. 11-ші маусымды ашып жатырмыз. 11-ші маусым өтті. Иә, енді шүкір ғой 11 жылдың ішінде қоржынымызда 5-6 бас жүлде бар әлемдік театр фестивальдеріне конкурстарынан алған. Енді ашылуы осы 24-ші қазан, яғни осы жексенбі күні түскі сағат 3-те және кешкі сағат 7-де қазіргі Мамбет театрының бұрынғы Намат театры болған Экспо жақтағы Нұрсұлтан қаласындағы өзіміздің маусымымызды ашамыз тәуекел деп, өзің айтқандай Карла Готцидің Турандот ханшайым комедиясымен. Жалпы Карла Готци автор. Бұл қай мемлекетте қандай мәселе өзекті, сол тақырыпты өздеріңіз қоса беріңіздер деп жалпы осы пьесаны жазған кезде рұқсат берілген. Енді бүкіл өзіміздің елдегі өзекті мәселенің барлығы спектакль барысында көтеріледі. Ішінде пандемия да бар. Барлық дүние. Басы желісі өзгермеуі керек. Тіл де бар, желісі өзгермейді, ал бірақ ішіне қосатын дүниені қосуға автордың өзі рұқсат берген. Енді қоюшы режиссері осы АИ театрының іргетасын бірге қалаған қазіргі таңда белгілі режиссер, актер Жұлдызбек Жұманбай қойды. Өте қызық, және енді білесің ғой, басым көпшілігі АИ театрының басым көпшілігі емес, барлығы десек те болады. Мынау Қазақ ұлттық өнер университетінде менің шеберханамна бітірген шәкірттерімнен құралған, яғни сол жастар сахнаға шығады жексенбі күні. Енді уақыты келді ғой. Мен ойлаймын, мынау шәкірт тәрбиелегеннің бір рахаты сенің шәкіртің көз алдыңда өсіп жетістікке жетіп, биікке үлкеннің өнердің кәсіби жолына алғашқы кәсіби қадамын аттағанда көзің мен көңілің тойып, мынау анасы секілді соған мәз болады екенсің ғой балаң сахнаға шықса. Ал мынау шәкірт тәрбиелемеген кезде тек өзіңмен айналысасың. Өзіңнің әнің, өзіңнің киімің, өзіңнің ойнайтын спектаклің, образың, театрың. Жоқ, мен қол үзген жоқпын, бірақ бәрібір балаларым көбірек шықса екен, шәкірттерім көрінсе екен, шәкірттерім шықса екен деген сондай бір махаббатпен ниет тағы. Енді Айгүл ханым, осы тұрғыда мына сұрағым орынды болар. Шәкіртіңіздің өскенін, қалыптасқанын қалай түсінесіз? Сізді түзей бастағанда ма, әлде қалай? Жоқ, жалпы мынау эгоист адам шәкірт тәрбиелей алмайды. Ол өйткені өзіне өзі сүйсініп, өзінің шығармашылығына өзі сүйсініп жүретін адам еш уақытта шәкірт тәрбиелей алмайды. Шәкірт тәрбиелейтін ұстаз шәкірттің ішінде езіліп жоқ болып кету керек. Ал енді ол шәкірттің өскенін сен пікір таласып, сенің айтып қойған сұрағың негізі орынды, пікір таласып, өзінің ойын білдіріп, былай жасаса қалай болады? Және оныңыз дұрыс болса? Оныңыз дұрыс болса, тіпті шәкіртіңіздің ішінмен өскеніне көзің жетеді. Қазір енді олар бітіргелі 2 жыл болды ғой. Қазір енді Қазақ ұлттық өнер университетіндегі алған шәкірттерім муздрама бөлім бойынша 2-ші курс оқиды. Олар да ізін басып келе жатыр, бірақ бітіргендеріммен мен көп жағдайда ақыл айтпаймын, ақыл сұраймын. Жалпы балам мен де тәрбиемде солаймын. Өйткені жас келсе іске дейді, ақыл жастан дейді. Сол балалар қазір космостың балалары ғой, оларда ақпарат өте көп. Сол ақылдасам, көбінде көнем солардың айтқанына. Енді жаңа маусымда сіздің бітіріп кеткен АИ театрының құрамындағы шәкірттеріңіз ғана ойнай ма? Актерлық құрамында әлде оқып жатқан қазіргі шеберханаңыздағы шәкірттеріңіз де бар ма? Ой, ғалымжан, оқып жатқан шәкіртім де бар, бітірген шәкірттер де бар, өзіміз де бар. Онымен қоса енді былтыр пандемиямен жағаласып жүріп 2020-да
AI Академиясы деп кәсіби өнер мектебі ашылған Нұрсұлтан қаласында. Шүкір, міне биыл екінші ғимаратымызды алып, екінші академиямыз ашылып жатыр. Бірінші енді бір жаратушының күші болса, екінші ниет шығар махаббат деген өнерге. Сол академиямда оқитын, яғни мектеп қабырғасындағы кішкентай шәкірттерім де сол спектакльде өнер көрсетеді. Тағы бір жаңалығым шыны сыймай бара жатыр. Енді күнде келе бермейміз, келгеннен кейін экран арқылы, эфир арқылы өзім көрермендермен бөліскім келеді. AI балалар театры ашылып жатыр бізде. Кәсіби. Өйткені қазіргі таңда біздің балаларымыздың барлығы мынау Лука секілді Walt Disney-дің мультфильмдерінің барлығын қазақ тіліне аударып, әнін айтып, қазақша түгел дубляжын жасап жатыр ғой. Кино, сериалда, осы ұлттық арнаның қаншама жобаларында мысалы егізіле біз секілді жасап жатқан. Бәрінде үлкенді кішіл шәкірттер жүргенге, мынау бала кезден үйірмеден емес, кәсіби өнердің қадамына аттаған тіпті рахат екен. Қазір енді өздеріңіз шақырсаңыздар да кейде айтасыздар, ту рахатай, бала дайын. Бір қарасаң кішкентай бала секілді, бірақ бүкіл заңдылықты біліп тұр, бүкіл кәсіби. Рахат қой бұл. Кәсіби маман камераға бұруға болмайтын біледі, қалай сөйлеу керек екен, қашан сөйлеу керек екен. Және де ең басы менің бір таң қалғаным, кішкентай оқушылар кінде көрермен шапалақ ұрған кезде күтіп тұрады. Күтіп болғаннан кейін ғана жалғастырады. Соның барлығына дейін біледі. Расымен де тамаша, браво. Енді расымен де өзіңіз айтып өттіңіз ғой, эгоист адам шәкірт тәрбиелемейді. Сонда сіз эгоист болмай тұрсыз. Ой, эгоист болсам мен қазір өзім тек клипімді түсіріп, тек тапқанымды, машинемді алып, үйімді алып, оның барлығын Инстаграм арқылы көрсетіп өмір сүре беруге болады ғой, тек қыдырып демалып. Енді не жетпейді деуге де болады. Енді бұл жерде мен сұрайын деген басты мақсат шәкірт тәрбиелеу. Әрине, менің ойымша шәкірт тәрбиелеудегі басты мақсат өзіңіздің білетін дүниеңізді, өзіңіздің есіміңізді тарихта қалдыру. Солай ма? Меніңше бар ғой, тарихта қалам деп жұмыс жасасаң, ол тарих өмірде жеткізбейді ау. Бастысы өзің сүйікті ісіңді жақсы көру керек. Мен бар ғой, осы Қазақ ұлттық өнер университетіне алғаш Айман Қожабекқызы Мұсақаджаева шақырған кезінде мен енді әрине оның артында жаңағы мен айтам, менің уақытым жоқ, мен ылғи жолдамын, гастролім бітпейді, мен обал болады балаларға деп. Жоқ, сіздер мастерсіздер, шәкірт тәрбиелеу керексіздер деп шақырған кезде жүрексінген, бірақ алдыңа шәкірт келгенде сен мына аманатқа қиянаттан қорқады екенсің. Ал енді қазіргі таңда маған өнерім өзінше бір төбе болса, бірақ оның ең биік шоқтығы биік дүние ол ұстаздық па деп қалдым. Өзім рахаттанам шынын айтқанда. Кейде енді сағатпен жұмыс жасайды ғой ұстаздар. Сағат та жоқ, күн де жоқ, түн де жоқ, солармен отыра беремін, сүйсініп рахаттанам. Ал оның түбіндегі мақсат не дейсіз ғой? Мысалға біздің қатар дейік толқын, біздің алдымыздағы лек. Енді әркім өз уақытында өз қоғамына жауап берді. Ал бірақ келетін ұрпақ жастар қандай дүниеге қызмет жасайды өз қоғамда өзінің ұлтына, иә сол маңызды. Олар адалына жұмыс жасау үшін, еңбегімен жұмыс жасап еңбек сіңіру үшін қазіргі біздер, яғни ұстаздар, барынша балаға бәрін беру керек. Ол бірінші адалдық, адамдық қасиет, еңбекқорлық, талант, барлығын білім. Мына өнерге келген адамның бәрінде арқа бар, өре ғана бөледі біздің арамызды, интеллект дейді ғой. Яғни сол баланың өресі биік болып, білімі жоғары болып, кітап оқитын бала жоқ қазіргі таңда. Соның барлығын балаға сіңіргенде ойлаңызшы, ол жастар келмей ма, біз қартаймаймыз ба? Сол кезде өнер саласында басшылық қызметке келсін, өнер сахнаның төрінде ойып тұрып, орын алып жүрсін, ол бала таза болады. Ол баланың адами қасиеті биік болады, ол баланың еңбекқор болады және өте талантты болады. Егер өнерде кейінгі келген жас лекте сондай жастар көп болатын болса, онда өнердің ортасы тазарады. Қоғамға адал қызмет жасайды, қоғамның соңында өзіңнің ұлтың тұр. Яғни балаға руханиятты да сіңіру керек бойына, жаңағы адамдықты да, еңбекқорлық, осы шақ нәрсе білім. Осын сіңірсең бала тастай болып шығады ертең. Ертең қоғам тазарады, өнер тазарады. Ол кешке дейін жылтырап, бетін бояп, әдемі көйлек құсап, елка сияқты халықтың алдына шыға бергеннің пайдасы не? Елбасымыз да, президентіміз де айтты ғой, мына пандемиямен қатар біліммен еңбектің заманы келді деп. Ол рас. Мына пандемия деген нәрсе бізге трансформация болды. Санасы бар, ақылы бар адам, о, ертең жағдайымыздың бәрі жақсы болады,
пандемия біткеннен кейін бұрынғы өміріміз басталады деп қайта келет деп кәдімгі суббота воскресенье тек тойды күтіп жатқан әріптестеріміз де бар болмаса басқа саланың да адамдары бар ой арқын-жарқын жұмыс ертең болады ғой табамыз ғой деп жоқ заман өзгеріп және ол қайта келмейді мәңгілікке кетті осы тұрда өзіңізден сұрағым келеді ойыңызды пікіріңіз маған қызық айттыңыз сенбі жексенбі күні той күтетін әріптестер әлі де бар дейсіздер енді осы тұрғыда 4 жыл оқып актерлар айтып тұрмын 4 жыл оқып өзінің рөлін күтіп жүретін актерларымыз бар 40 жас 50 жасына дейін күтетін актерлар бар әртүрлі рөлдерді ойнап және де мына жақта бір екі әнімен жарқ етіп шығатын әншілер бар мысалы бір екі әнімен жарқ етіп шығады одан кейін және де оның материалдық қаржылық деңгейі де бөлек болады мына актерларға қарағанда бірақ еңбек менің ойымша нағыз актерларда осы жерде халықтың тарапынан актерларымыз бағаланбай қалып жатқан жоқ па қалай ойлайсыз жоқ халық саф өнер саңлаққа ғана қонады саф өнерді қашанда халық бағалайды бірақ егер ол тек өмір бойы өзінің өмірін бәрін жаңағы рөлге ғана арнап күтіп жүретін болса ол актердің санасы құлдық сана кедей сана бұның бәленің бәрі санаға байланысты ал егер жарқ етіп бір әнмен шығып жұлдыз болып табысы көп болса ол да жақсы бірақ ондай бақ бұйырған әншілер әрі қаратай даму керек кітабын оқу керек қай саладан болсын даму керек өйткені қазір космос заман мен қазіргі таңда айтып тұрмын ғой жаңағы америкалық бизнес университетіне оқуға түсіп өткенде ғана екі апта оқуға барып келдім шетелге мен бір нәрсеге көзім жетті құдай ау мен қай ғасырда қалып кеткен деген сұрақ қойдым өзіме мынау өмір космический бір темппенен алға кетіп қалып мен қайдамын деген сұрақ қойдым ойлаңызшы яғни оқыған сайын сен өзің ақымақ екеніңе көзің жете береді екен соны түсіндім яғни даму керек егер құдай саған сондай бақ беріп қалса ары қарай дамыт ал енді жаңағы қай уақытта менің басыма топ етіп байлық пенен ақша болмаса главный роль келіп қалады екен басты рөл деп күтіп жатудың қажеті жоқ ондай құлдық санадан құдай сақтасын яғни сананы өзгерту керек кедей сананы бай санаға ауыстыру керек құлдық сана енді мына совет өкіметінің плюсы да минусы бар минусы сол құлдық санаға көп идеологияның мықтылығы соншалық құлдық санаға бәрің теңсің бірдейсің деп тек қана әр адам біледі әр айдың соңында 25 рублін алатын сондай бір адамның өзіне байланысты өзіне байланысты тікелей жақсылық көрсем өзімнен жамандық көрсем өзімнен тағдыр қылды дегенді шығарамын сөзімнен деген сұлтан махмұт айгүл ханымды осы үшін жақсы көремін ғой қымбатты көрермен осындай деңгейдегі әңгіме айтуға болады расымен де философиялық әңгімелерді айтуға болады философия жағынан балама жете алмайды екен платон аристотельдерді мен оқымағанмын ұятай баламнан қалып кеттім осы күнде қазір философияны енді оқып жүрмін ештеңе оқып аласыз үйренесіз әлі де үлгересіз енді сұхбатымыз таяп қалды сағат 10 болып қалды жаңа маусым туралы елордалық көрерменді шақыратын керемет мүмкіндік бар мына бір камера ана камера қарай салыңыз үшінші камера өзім камерам ғой құрметті нұрсұлтандық және қала қонақтары көрермендеріміз театр өнер сүйер көрермен сіздерді осы жексенбі 24 қазан түскі сағат 15:00 және кешкі сағат 19:00 бұрынғы Номад театры яғни экспоның ғимаратының ішінде үлкен театр бар қазіргі Әзірбайжан Мамбетов театрының сахнасында АИ театры өзінің 11 маусымын Карла Гоцидің Турандот ханшайым комедиясымен ашады өнер сүйсеңіз театр сүйсеңіз қапы қалмаңыз рухани сусындап қайтыңыз мен сіздерді біз сіздерді күтеміз тамаша біз де шақырамыз қымбатты көрермендер келіңіздер көріңіздер біз де таңшолпан ұжымы міндетті түрде барамыз баруға тырысамыз жылда келесіздер негізі күтемін иә әрине барамыз уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз айгүл ханым керемет сұхбат үшін расымен де біздің көрермендеріміз үшін бір мотивация болған секілді рух көтеретін әңгімелер айттыңыз дегендей қымбатты көрермендер қонақта бүгін бізде қонақта болған әнші актриса ұстаз қазақстан республикасы еңбек сіңірген қайраткері жай ғана жақсы адам айгүл иманбаева рахмет